Assalamu alaikum, kurmetti konaqtar, kurmetti Kazal Kalası'nın şıqıs betkey jastarı, jäne ağalarım, hoş geldiñizder Kazal Kalası'na, elge. Na, auldağı jigittärdiñ ülkeni bar, jası bar, bastamaşıl bolıp, osı Jäniwek ağamız, birüñizge bawır, birüñizge ini, birüñizge ağa, jalpı Kazal Kalası'na belgili azamat boldı go, jatkan jer jaylı, toprağı torka bolsın, Allah aldınan jarılqasın. Sonun erteng Allah qalasa 24-ші Наурыз туған күні еді дүние есігін ашқан күні. Соған ауылда шағындап бастағанбыз енді. Еске алу турнирін жасайық. Осы шығыс беткей жастары енді яки маршал аймағы деп. Содан басталып кетті енді. Бүгін жеребе тарту рәсіміне қош келдіңіздер. Жеребе тарту рәсімін бастамас бұрын ережені таныстырмас бұрын ауылдымыз үлкен ағасы Руслан ағамызға сөз берсек, кішкене естеліктер айтып, бізге сәттілік тілей жіберсе, рұқсат болса. Assalamu alaikum. Jigitler. Na iski sat. Na uyumdastırıp atkan. Na. Öte dürüst. Bul Jäniwekti eske alıñız. Ya ne diyeyim ya. Bärlerin iski sat diyeyim jigitler. Allah kabul etsin na istep atkan nelerin. Dastan ağamızğa kelesin. Al, assalamu alaikum. Жигиттер, мына бүгін басымыз қосылып жан-жақтан сыртқы қалалардан осы Жәнібек бауырымызды еске алу күніне келіп отырмыз. Туған күні деп отырмыз, жаңа Тимур айтқандай. Жәнібек бауырымыз енді осы Қазалы ауданына, ауданға танымал жігіт десек қателеспейміз ғой енді. Я, марқұм бауырымыздың жатқан жері жайлы болсын. Ғани Мұратбаевтан кейін осы жастардың ізін басып келе жатқан жастарға үлгі өнеге көрсетіп жатқан бауырымыз еді енді. Тағдырдың, Құдайдың ісіне шара бар ма? Ортамыздан ерте кетіп қалды. Иә, одан кейін енді мына өзі спортқа жақын, одан кейін мына стадион салам деп армандаған стадион Алла қаласа міне аштық, салды. Енді сол өзінің стадионында ертең жақсы бір ойын көрсетеді деген үміттемін. Жігіттерге сәттілік. Мына ұйымдастырып жатқан жігіттердің бәріне Алла разы болсын. Осындай Рамазан айында жақсы істермен көріне берейік. Мына төрешімізге де рахмет, уақытын бөліп келіп мына жеребеге қатысып отыр екен. Алға тек жігіттер, іске сәт барлықтарыңа. Ой, жақсы ойын көрсетіңдер. Жарысымыздың ережесі ғой. Атын Жәнібек Кап 2024 қылып қойдық. Енді бұл жарыс Алла қаласа жалғасын табады. 25-26 қылып жалғастыра беретін боламыз. Мақсаты мен міндетін кішкене таныстырып жіберейік. Жуанған Жәнібек Жарқынбайұлын еске алу жасаған еңбектерін халық арасында насихаттау, қаланың шығыс беткей жастары арасында футбол ойын арқылы салауатты өмір салтын қалыптастыру, спорттың бұқаралығын және аймақ футболшыларының шеберлігін арттыру, қорытындысында жеңімпаз командаларды анықтау және соларды марапаттау. Келесі сөз кезекті ауданымызға белгілі бапкер әрі төреші Biržan ağamızğa beremiz. Medetbayev Biržan. Assalamu alaikum. Kürmetti şedeser. Nauriz berekesi kutlu bolsın. Oraza aylarınız, niyetleriniz qabıl bolsın. Na awıldıñ awız birşilig özi jarıs birinşi bolayın dep atqan nerse go. Bul endi eñ birinşi na Timur janım aytıp atır, jalğasın tabat dep. Ол үшін сіздердің өздеріңізді бірінші тәрбиелеп алу керек қой. Жарыс қандай болады, қай неде өтеді, бұл жауапкершілігі көп нәрсе. Мына көп жігіттер де айтып жатыр, қала бойынша неге өткізбеді деп депші. Енді ауданды қоспағанның өзінде қала бойынша неге ойнап деп сонда айтып жатыр. Өздеріңіздің ауызбіршіліктеріңізді көрсетіп, бұл енді жауапкершілік, бұл жалғасын табу керек. Ол енді ауданға, Қазақстанға да белгілі жігіт ол. Оң болсын бәрі талаптарыңыз. Енді мына жерде қатысушы 10 команда,
10 команда болатын болса, біз соны 3 топқа бөлсек деп отырмыз. Со лучший, я 3 топтан бірінші орында шығатса, сосын лучший я 2-ші орында аламыз ғой. Қалған 3 топтың. Сосын жа Кресна Крестиміз ғой, қарама қарсы ойнайды, содан кейін барып 3 пен 4-ке 1 мен 2-ке таласатын болады. Бірінші алған команда А1 тобына ойнайды. Arlan. Arlan 2000 yıllardan kurulan komanda. A1 A topunun birinci komandası. Arlan komandası. Şimdi V1'ye alıp. Kelisi komanda bunun birinci komandası olup şart. Turan. Turan. Жәнібек ағамыздың құрдастары 87-ші жылғы жігіттерден құралған команда. С бірге алады. Ардагер. С тобының бірінші командасы Ардагер командасы. Үлкен ағаларымыздан құралған. Енді А2-ге алынады. Қос терек. Қос терек. 90-шы жылғы балдардан құралған команда. А тобының екінші командасы. В тобының екінші командасын анықтаймыз. Болашақ. Болашақ. 88-ші жылғы жігіттерден құралған команда. Сатовының екінші командасы. Тыныштық сақта жүрек. Сексен алтыншы жылғы жігіттер. Енді А тобының үшінші командасы. Алаш 1999 жылғы жігіттер. А тобының үшінші команды. В тобының үші. Қыран 92 жылғы жігіттерден құралған Б тобының үшінші командасы. С тобының үшінші командасы. Тыныш, тыныш. Жігіттер, кішкене тыныш сақта камера түсіріп отыр. Жастар, 2004 жылғы жігіттер. С тобының үшінші командасы. А тобының төртінші командасы. Б тобының төртінші командасы. Аның тобы. А тобының төртінші командасы. Шаңырақ. Шаңырақ. Шаңырақ қай жылғы? 96 жылғы жігіттерден құралған Шаңырақ команды. Ең бірінші А тобы ойнайды. 1 мен 3 ойнайды, 2 мен 4 ойнайды. Мына жақта да 1 мен 3, 1 мен 3 ойналып отырады осылай. А тобы бастап отырады ойынды. Сосын жаңа А тобының 1 мен С тобының бір ойнайды. Жігіттер, мұның бірімен жаңағы үш топтан ең үздік екінші жаңа несі. Екімен шыққан командасы ойнайтын болады. Жалпы топта бір команда екі рет ойнайды. Үш командасы барлар. А тобындағылар үш рет ойнайды топта. Жалпы ойын 19 ойын болады финалға дейін. Плей-офф дейді ғой топтан шыққан командалар ше. А тобының бірінші командасы С тобының бірінші орын алған командасымен кездеседі. Б тобының бірінші командасы мына үш топтың үшеуінен үздік шыққан екінші командамен кездеседі. Ол ойын барысында белгілі болады. Нақты енді. А тобында төрт команда ғой, бірақ А тобында екі команда шықсын да. Жоқ, жоқ, болмайды.
Осылай бекітілді. Мына 4-ші болып шыққан команданың, я 4-ші болып шыққан ең нашар команда бар ғой, соның салған голы, ұпайы барлығы алынып тастап, мынауда 3-ші, мынауда 3-ші, мынауда 3-ші болады, соның несіне анықтаймыз. Жәнібек ағамыздың турнир ұйымдастырылғанына тігілген жүлделермен таныстырып жіберсек, жалпы 7 номинация қойып отырық. Үздік ойыншы, үздік қақпашы, қорғаушы, жас ойыншы, ардагер ойыншы деген сияқты. Соның ішінде бөлегі Жәнібек Жуанған ағамыз өзі футболшы болды, шабуылшы болды. Өзіміз кішкене 9 оққан кезден бастап осы ағамызбен қосылып ойнадық, көзіміз көрді. Соның атында бөлек жүлде бар, Жәнібек Жуанған атындағы үздік ойыншы. Сол алаңда кім тәуір өнер көрсетеді, төрешілер бар, көрермендер бар қырағы. Солар анықтайды. Оны сувениры бар. Осы арадан беріледі. Сосын ауылдағы Ерлан ағамыз, өзім жеке өзім 5000 теңге соған тігейін деп бізге келіп айтылды. Соны тігеміз. Ал қалғанына 6 номинацияға 3000-ден беріледі. Анаған тек ерекше қылып өзінің жүлдесіне ағамыз өтініш айтқасын қабыл алдық. 7 номинация. Сосын 3-ші орынға 20000 теңге кубогы мен. Мынау 3-ші орынның кубогы. 2-ші орынға 30000 теңге кубогы мен. 1-ші орынға 50000 теңге. 50000 теңгені Жәнібек ағамыздың бауырлары, үйші, Жуанғамптар әулеті өздері тігіп отыр. Осы 50000 теңге және 1-ші орынның кубогы. 1-ші орынның кубогы. Шын мықтыға бұйырсын. Сосын бұл кубок ауыспалы болады. Алла қаласа келесі жыл жалғасын табады. Сол кезде осы кубокке тағы да таласатын боламыз. 2-ші, 3-ші орын ол кезде тағы да алынатын болады. Чемпион кубок қой. Иә, бұл жеңімпаздың кубогы. Ауыспалы және 50000 теңгесі бар. Бұны отбасы тігіп отыр, Жуанғамптар әулеті. Ұмыстың ұлы күні әз наурыз мерекесі баршаңызға құтты болсын. Жұбанғанов Жәнібек Жарқынбайұлының құрметіне арналған кіші футболдан өткізгелі отырған жарысқа қош келдіңіздер. Ақмеш гуманитарлық техникалық институтын мұнай-газ ісі мамандығы бойынша бітірген. Шымкент қаласында Екімұқ бекемесінде дәнекерлеуші болып жұмыс жасаған. Қазіргі кезге дейін мұнай-газ саласында еңбек етіп келді. Жанұялы 3 ұл, 1 қызы бар. Қазалы аудандық қоғамдық кеңес мүшесі, өнегелі қоғамдық қорының бастамашыл азаматтарының бірі. Қала жастары арасында өткізілетін түрлі мәдени көпшілік іс-шаралардың белсенді ұйымдастырушысы. Қаланың белсенді жастарының ұйымдастырып, жалғыз басты қарт кісілерге қол көмектерін ұйымдастырып, өнегелі қоғамдық қорының белгілі мүшесі болып талай аудан, қала, ауыл мектептерінде тәрбие туралы тағылымдармен ата-ана оқушыларды тәнті етті. Бүгінгі іс-шараны ашу үшін сөз Қазалы қаласының әкімі орынбасар Қайрақбай Жақсыбайұлына беріледі. Құрметті бүгінгі мына жарысқа қатысушылар, өздеріңізге белгілі марқұм Жуанған Жәнібек Жарқынбайұлы осы Қазалы қаласының тумасы және осы Қазалы қаласындағы нөмірі 17-ші Ғани Мұратбайұлы атындағы Қазақ орта мектебінің түлегі. Өздеріңіз баршаңыз осы бірге ойнап, бірге мектепте оқып, баршаңыз қалай Жәнібектің мектеп қабырғасында жүргенде қалай болып өскенін, қалай болып өнгенін өздеріңіз жақсы білесіздер. Баршаңыздың көз алдарыңызда ғой деп ойлаймын. Сондықтан Жәнібек өзі мектепте 5-ші сыныптан бастап өзім класс жетекші болып 5-ші сыныптан бастап көз алдымда өсті. Және жақсы азамат болып өсті деп ойлаймын. Және солай есептеймін. Өздеріңізге белгілі мектепті бітіріп, осы елмен араласып, үлкенді құрметтей біліп, кішіге аға бола біліп деп ойлаймын. Және де өзінің көптеген армандары бар еді. Сол бір арманы осы өзіңіз тұрған міне осы спорт алаңы. Енді өзі көрмесе де міне ұрпағы көріп, өздеріңіз көріп, міне бүгін пісіңіз деп осы жерде үлкен осы Жәнібектің атындағы ауыспалы кубок үшін жарысқа түскелі жатсыздар. Ол енді Жәнібектің
kasiyetleri karada sarada kopko, onun bir kasiyeti eşkanda adamın gönlünün kaldırıksı gelmiyor. O kişi olsun, kim olsun. Sonday bir asıl azamatımız Marhum İmanda olsun. Yine barşanıza köpten köp rahmet. Osunday jarışta çakırın kabul alıp Tuu, Almatı, Kızılorda jer jerde mine osu özümen birge kezinde osu 17-ci mektepin namısın korkagan azamattar gelip oturdu. Barşanıza rahmet. Sizler osu Marhum Janybek silap келип жатсаңыздар сиздерде Алла хурметтесин. Рахмет, хурмет болуңуздар. Марқум Жанибек бүгін бір аунап жатқан шығар. Рахмет баршаңызға. Жәнібек ағамыздың әкесі Жарқынбай ағамызға және де Қазалы қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы Исмаил Темірбек Қанышұлына және Өнегелі қоғамдық кеңесінің мүшесі Роза Асановаға беріледі. Ал құрметті ағайын, көп сөзбай қояйын. Барлықтарыңызды Наурыз мейрамдарыңыз құтты болсын. Оразаларыңызда тілеген тілек ниеттеріңізді Алла қабыл етсін. Мынау Жәнібекті еске алып осындай турнир ұйымдастырып жатқан мына жастар, құрдас қатары, ағасы үлкені бар. Сіздерге Алланың разы, Алла разы ризашылығын берсін сіздерге. Мен өзім ырзамын. Жаңа көп айтпай ақ қояйын, мына кім айтты ғой жаңа. Осындай ойын жақсылық не жалғасын таба берсін келер жылда. И сондай Жәнібектей азамат болып өссеңдер мен риза боламын. Қош мен риза адамын, риза боламын сіздерге. Жәнібектей болсаңдар. Құрметті қала тұрғындары, қала жастары, бүгін мынау жиналып отырмыз жаңа барлық жағдайды қала әкімі айтты. Бүгінгі Наурыз мерекелеріңіз құтты болсын. Дендеріңіз сау болсын, отбасыларыңыз аман болсын. Енді Жәнібекті қалай айтсақ та ол үлкен дәрежеде соған лайық жігіт баламыз. Жалпы Жуанғамтар әулеті осы Қазалы ауданында белгілі әулет үлкен. Мен солардың бірнешеуін бірге оқыдым мектепте. Енді өсіп өнген және де менің осы есіткенім Жуанғамтар әулетінде үлкен бір әулие адам болыпты. Батыр өте жақсы. Сол адамға ұсады дейді, ұсаған дейді Жәнібекті. Көрдіңіз бе, тектен текті болды деп. Иә, сол тектілікке барып тұр. Жап жас жігіт мен енді көз өтті деп ойлаймын мен енді. Жап жас жігіт қанша жұмыс бітірді, қанша адаммен достасты, қанша адамның қасында болды. Біз енді мен өзім кімнен Жарқынбайдың да үлкенмін. Жарқынбай мен інімен оқыды. Бізбенен дос болды, бізбенен жолдас болды. Оны қалған өздерің білесіздер. Жатқан жері жайлы топырағы торқау болсын. Сіздерді мына бүгін еске алып жатқандарға көп көп рахмет. Бақытты болыңыздар, ұмыттыңыздар. Жалғыз Жәнібек емес, басқа да үш жерде өсіп жатқан азаматтар бар. Солармен тату тәтті болыңыздар. Өздеріңіз барлық өмірбаянымен таныс болып жатқан Жәнібек біздің Қазалының дара тұлғасы. Дана тұлғасы, аға тұлғасы болды. Және мәңгілік бола береді. Жәнібек өлген жоқ, Жәнібектің екінші өмірі басталды. Жәнібектің жылдығасында Өнегелі қоғамдық қорының ұйымдастыруыменен оған арналған біз білетін Жәнібек деп аталатын естелік кітабын шығардық және үлкен бір шарасын өткіздік. Енді мінекей екінші өмірі басталып, оның атындағы ауыспалы кубокпенен кіші футболдан турнирі жалғасып жатыр. Бұл деп отырғанымыз Жәнібектің мәңгілік өлмейтінін, өздеріңіз сияқты жастардың оның өмірін арман қарата жалғайтынына көзіміз бүгінгі күні жетіп отыр. Құрметті жастар, Жәнібектің жарқын ісі, болашаққа дегендегі көзқарасы, сіздерге сенген сенімі алдағы уақытта
sonun barlığı orındalat деп сенеміз. Жәнібек маңға өлген жоқ, оның ұрпақтары, оны сыйлайтын жастар, оны білетін көнегөз үлкендер аман тұрғанда Жәнібектің аты мәңгілік осы біздің қазалының аспанда жарқырап жалындай береді деп ойлаймын. Ассаламу алейкум. Жамағат. Мынау бүгінгі жақсы кештің, жақсы күннің мындай ауа райында Рамазан айында келген оразаларыңыз қабыл болсын. Бүгінгі жұма күнінде ұйымдастырып жатқан іс-шарамыз жақсы өтуіне бәріміз тілекші болайық. Енді Жәнібек бауырымызды білмейтін азамат жоқ қой бұл жерде, бәріміз білеміз. Ол кісінің қандай болды, қалай өсті, бәріміз тайталасып бірге өскен жандармыз. Жәнібектің өмірден өткеніне аз уақыт болса да, Роза апайларымызға рахмет, кітап шығарып, іс-шаралар ұйымдастырып, аудан аралығында, қала аралығында бәрінің куәсі болып жатырмыз. Енді шет сыртта жүрсек те, қазір әлеуметтік желі бар, бәрі бар, дамыған заманбыз ғой. Мынау алыстан келген жігіттер, атсалысып жатқан осы қаламыздағы жігіттер бәріне мың алғыс, Алла разы болсын. Мынау енді Жәнібек бауырымыз спортты жақсы көрді, осының ішінде футбол ғой және. Соның ізін тапсын деп Нұрислам баламыз осында болса, Нұрислам баламызға мына кішігірім сыйлығымыз бар. Жәнібек бауырымыздың ізін жалғайтын дай. Қошын еттеріңіз. Есері сөйлеп кетсеге жұмыз. Жарысына қатысушы талапкерлерімізге сәттілік тілей отырып, Құдай берген атамыздан бат алсақ. Құрметті ағайындар, Қазалы қаласының тұрғындары, жастар, мына осы тұрған ойын алаңын бірінші бастаған Жәнібек. Әр жерден топырақ тасып осыған салды. Жан жақтан балдар келіп көмектесті, соның қазір үстінде тұрсындар бұндай мүмкін. Осы ойын алаңы өзі көріп жүрмін, осы арада өзі күнде өзім ғой. Жастар келіп, аяқ киімдерін шешіп, ана жақта сыртқа қойып, жақсылап тұрып, өздері кетілерін киіп, осында қыстайда ойнады, үздігінде ойнады. Осыны алаңды күтіп ұстаңдар, сендер бақытсыңдар. Бұндай алаңды біз көрген жоқпыз жас кезімізде. Мынаны қадірлеңдер, ішіне мал кіріп кетпесін. Енді сендердің нелерің ғой бұл енді. Жәнібек енді көз алдымызда өсті, қасымызда өсті. Жәнібектің енді жаңа айтылып жатыр бәрі. Біздің баламыз ғой енді, осы арада бір көріштірдік. Енді ең соңғы оның жақсылығы, Қазалы қаласына газ жүргізді. Газды жүргізу себебі енді ол үкіметтен тендер ұтып алып, соның жылуын бәріміз де көріп жатырмыз. Осы дүниені мейме де кіргізіп берді сол жәнібек газды. Ең соңғы несі сол енді оның ерлігі. Жатқан жері жайлы, топырақ торқа, жаны жәннатта болсын. Жатқан жері жайлы. Мына жастар осындай шара ұйымдастырып жатыр аудан әкімдігі, қаланың әкімі бәрі. Осы түрінде сәтті өтсін. Бәрінде осындай мына спортта қазір қуатымыз үлкен не қылып жатыр ғой, мән беріп жатыр, ақша босатып жатыр. Соны қадірлейік, білейік. Үлкен футболистер болыңдар, Қазақстанның намысын ұрандар. Жұбанғанов Жәнібек Жарқынбайұлының құрметіне арналған кіші футболдан өткізетін жарысты ашық деп жариялаймыз. Барша қатысушы командаларға сәттілік. Сіздерді естелік суретке түсуге шақырамыз. Барлықтарыңызды. Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Көптен күткен Жәнібек ағамыздың еске алу турнирі, Жәнібек Кап 2024 турнирі өз бастауын алды. Алаңда Алаш және Арлан командалары кездесуде. Есеп 1-0. Арлан командасы алда. Жәнібек ағамыздың турнир 2 күнге созылады.
Bugün gruppavoy oyundar ayakталады, топтук oyundarın bar. Ertең плей-офф oyundar басталатын болады. Барлыгыңызды осы oyunды көруге шақырам. Рахмет. Тамаша, әдемі деңгейде, жақсы деңгейде өткізіп жатыр жарысты бүгін. Жәнібек ағамыздың туылған күні, ертең екіне соған орай. Атсалсы болса, Маршал ауылының жігіттеріне көп-көп рахмет. Өзім жақын жерден келгем. Байқоңыр қаласынан, мынау негіз туылған жерім осы ара ғой. Жалпы рахмет бәрі. Әдемі жүріп жатыр ойын. Пока енді бірден ұтылып жатыр, есеп жіберіп қойды. Сол сәттілік барлығына. Өзің таныстырып жіберсең. Нұрланұлы Ағнет. 96'nın şangırak komandada oynayayım. Жәнібек ағамыздың құрдастары ойнап жатыр. Рүстембек ағамыз тұр екен. Ойын қалай болып жатыр? Турнир қалай болып жатыр? Үлкен дәрежеде, үлкен деңгейде өтіп жатыр. Жақсы өтіп жатыр. Мына Жәнібек бауырымыздың армандап кеткен мына полясы салынып, осы футбольный полясы бітті. Енді мына жағында болады, Алла бұйырса, баскетбольный, волейбольный. Я бір аунап түскен шығар бауырым. Командаларға сәттілік. Жақсы ойын көрсетуге тырысамыз. Бұл турнир енді дәстүрлі бола ма? Қалай болады деп отырсыздар? Алла қаласа осы наурыздың 24-ті туған күні соған әр жыл сайын ойнап тұрамыз осылай. Іс-шараны қолға аламыз. Алла бұйыртса. Ұлыстың ұлы күні осы наурыз құтты болсын. Мына Жәнібек бауырымның ұйымдастырып жатқан турнирі. Мына 4 гол салдым. Енді алға бассын балдардың ойыны. 2004 жылғы жастар мен ардагерлер ойнайын деп жатыр. Капитанына сұхбат алайық. Қалай болып жатыр? Алғашқы ойындарың ғой, иә? Ойын жақсы. Сәттілік. Бізге жеңіс. Басқа 50 мың біздікі ғой, 50 мың. Дәу кубок біздікі, дәу кубок ше, анау сары. 50 мың біздікі болды, біз ешкімге шанс жоқ, біз жастармыз. Ойын басталды. Мына жақта ардагерлердің замен ашағында ағаларымыз тұр. Ассалаумағалейкум. Турнир жайлы бір екі ауыз сөз айтып берсеңіз аға. Не дейміз, мына Жәнібек бауырымыздың атынан өткізіп отқаны турнир. Бүгінгі мына осы ауылдың маршалдың жастары жақсы ұйымдастырған. Ойын жақсы өтіп жатыр, қызықты, әрі тартысты. Енді ойыншыларға, қатысушыларға бәріне сәттілік тілейміз. Осы жалғасын таба берсін.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Na bugungi omin o'zingizga de. Bugungi turnir jayli kishigirim bir so'z qo'zg'a jursangiz. Bizning mana Jalibek bo'rimiz o'ta yaxshi sportga ko'zqarasi yaxshi bo'ldi. Uning o'zining bir aytatin nisi bor edi. Sport bilan alishgan odamning qan aylanimi yaxshi bo'ladi. Qan aylanma yaxshi bo'lgan odamning o'yi ko'rsa yaxshi bo'ladi deb. Mana sol Jalibek bo'rimizga turnir futbol o'zi yaxshi suygan sporti futbol edi. Sol futboldan osa turnir ümdaştırıp atır. Әлде де бұл жалғасын таба береді. Рахметіне сырттан қанша балдарымыз келіп атыр, жора жолдастарымыз келіп атыр, аға-інілеріміз келіп атыр. Оразанмен тұспа-тұс келген Жәнібек бауырымыздың туған күнінде бүгін еске алып атыр. Жатқан жері жайлы, топырағы торқа болсын бауырымыздың. Турнир жалғасын таба берсін. Біз өте қуаныштымыз. Рахмет көп-көп атсалысып жатқан жігіттерге. Жәнібек ағамыздың баласы Шайх Ислам. Турнир қалай болып жатыр, Шайх Ислам? Турнир жақсы өтуде. Жаңағы мен енді үлкен ағалардың арасында ойнағанда қиын болды енді. Бірақ жаңағы салған голымды папа мырнайым. Кеше ғана басталған Жәнібек Кап турниріміздің топтық кезеңін аяқтадық кеше. Топтан 4 командалар шықты. Жаңа полуфиналдар болды. Шаңырақ командасы Барыс командасын жеңіп ақтық сынға шықты. Одан кейінгі екінші полуфинал Костерек командасы Тұран командасын жеңіп Костерек командасы финалға шықты. Енді қазір 3-ші орынға Барыс командасы мен Тұран командасы шығады. Финалда Костерек пен Шаңырақ кездесетін болады.
анамыздын туулган күнүнө сейкес өткөрүлүп аткан мына күч футболдан жаштар арасындагы турнирлерге баарына кечеде келип ушул жерде сәттилик айтып кеткенбиз. Я мына баламыз энди агай деп атыр, Жанибек баламыз колумузда окуду, оккан мен көп балдардын ичинде энди баарын онша байкамадык, аңгармадык, кийин мына пенсияга чыктык 18 жыл содан кийин 5 жылдай кичине айтып кете чыгайын энди. 5 жылдай бирге болдук мына Казалы қаласында музейдин жанында уюмдаштырылган өнөгөлүк коомдук бирлестиги дегенде. Баламыз менен жакшы араласканда онун элге, калкка деген өз талабын, ынтасын жасап жүргөн кызметинин баарын көрдүк. Элдин ичинде билет өздөрүндө сол элдин баласы, калктын баласы болгасын чыгарып мына турнирди уюмдаштырып, былтыргы өткөрүлгөн үлкөн шаралардын жалгасын тауып жатканда былтыр да биз жана өздөрүн көрүп атасыңдар, китапты чыгаргандар, окуп таанысып болгон шаарсыңдар, анау жогору орундарга суроо салып белгилүү даражада төтөнчө жагдайда куткаруу кызметиндеги белсенділік үшін және жою қызметіндегі сол белсенділік үшіндегі төсбелгісін былтыр алып тапсырдық. Сақын деді баламыздың және де баламызды бір осы араласқанда өзіміз үлкен жиындарда ерекшелігі біз өзіміз үлкен болсақ та сол баламыздан көп үлгі алатын жерлеріміз болды. Жәнібектің ағасы, інісі, құрдасы, қатарлары көзің көрдіңдер ғой бәрің өздерің. Мың алғыс сендерге. Кеше бір сөзімді айттым ғой, Жәнібекке ұстасаңдар жаман болмайсыңдар деп. Жәнібектің енді өмірі қысқалау болған шығар, жалғасы сендер енді. Мына жаңа Қазбай ағам айтқанда кішкентай балдар, мен өзім ризамын. Мына жаңа жеңіске жеткен жігіттер, жеңілдім деп сіздерден нетпеңіздер. Жеңіс әлі алда, өмірдің өзі күрестен тұрады, қиыншылықтан тұрады, соны жеңе біліңдер. Адам қандай жағдай болмасын, адам болып қалыңдар жігіттер. Мен осыны Жәнібекке де айтатын едім, ешқандай не жағдайда адам болып қалуға тырысты. Адам жүректеріңде иман болсын. 3000 қасымызда болды, жүрді тұрды, әділ төрелік етті деп есептеймін. Төрешілерге қаржылай сыйымыз бар еді, соны табыстауға рұқсат етіңіздер. Ауданға белгілі жаттықтырушы әрі тренер Медетбай Біржан, спорт мектебінің жаттықтырушысы төреші Төрежан Нұрлан, рахмет көп көп. Жаңа ғана өзіміздің ізімізге еріп келген, еріп келе жатқан жасөспірімдер екі команда ойнады ғой, соларға да қаржылай сыйымыз бар еді. Жеңімпаз командаға 6000 теңге, балаларымызға. Енді екінші орын алған командаға 4000 теңге. Ардагер ойыншының номинациясын тапсыру үшін Төрежан Нұрлан ағамызды шақырамыз. Республикаға 35 плюс деген жарыс бар, 40 плюс деген жарыс бар. Таразға барып жеңімпаз атанып жүрген Қазақстанның жүлдегері былайша айтқан кезде. Рахмет біздің ауылға келіп, кішкентай шағын аймаққа келіп көмектесіп төрелігін жасап жатқан Қазақстанға белгілі спортшы. Қазалы жастарының көшбасшысы Ғани Мұратбаевтың ізбасары қоғамға жаңа леп тың идея алып келген, ізгілікті ту етіп, адамдықты ардақтап өткен азамат Жұбанған Жәнібек Жарқынбайұлын еске алуға арналған қала жастарының арасында кіші футбол турнирінде үздік ардагер ойыншы номинациясымен Бәшенов Руслан марапатталады. Келесі үздік жас ойыншы. Оны да осы кісіге табыстайық, өткен жасөспірімдерді тәрбиелеп отыр ғой. Осындай мәтінмен үздік жас ойыншы номинациясымен Бақтыбаев Нұрдәулет марапатталады. Үздік шабуылшы номинациясын тапсыру үшін ортаға мен ол кезде жас баламын. Жәнібек ағамыз тірі, бір командада ойнадық. Сол кезде Қазалы қаласына ең бірінші команда құрылған. Алғашқы голды салған Шендібай Бағдатбек ағайымыз шабуылшының номинациясын тапсырып жіберді. Жігіттер, бүгін өте кешеден бері жақсы турнир өтті. Мынау бұл турнир жалғасын таба берсін. Жігіттер, мен қуаныштымын. Жәнібек ініміздің арманы орындалды деп ойлаймын міне. Осы алаңда, осы жерде жастар ауызбіршілікке шақырып, осындай ойын көрсетіп отқандарыңа мен өте қуаныштымын және осы ауылдың тұрғындары да қуанышты деп ойлаймын. Жеңістерің құтты болсын жігіттер, мынау турнир жалғасын таба берсін. Енді диплом Қазалы жастарының көшбасшысы Ғани Мұратбаевтың ізбасары
қоғамға жаңа лептің идея алып келген, ізгілікті ту етіп, адамдықты ардақта өткен азамат Жуанғанов Жәнібек Жарқынбайұлын еске алуға арналған қала жастарының арасында кіші футбол турнирінде үздік шабуылшы номинациясымен Ахметов Асхат марапатталады. Ахметов Асхат ағамыз сонау Қызылорда қаласынан келіп тұр. Келесі диплом дәл осындай мәтінде үздік сұрмерген номинациясымен Бекжанов Асхат марапатталады. 13 гол соққан үздік сұрмерген. Қол қойыңыздар. Жәнібек ағамыз өз футболшы болды. Соның жүлдесіне арнай тіккеміз Жәнібек Жуанғанов ағамыздың атындағы үздік ойыншы. Соны табыстау үшін ауылымыздың ағасы Мамбетов Ерлан ағамызға сөз кезегі. Құрметті қатысушылар, рахмет сіздерге бәріңе, молодец. Әдемі ойын болды, әдемі дода болды. Иә, осындай доданы ұйымдастырып отқанына 90-ның балаларына молодец. Өсіп көріне беріңіз жоғарыда. Жәнібек бауырым бүгін бір аунап түскен шығар. Мына үздік ойыншы, бұл ана Жамбылдан келген Рәш ағамның немересі Бигарс. Енді барлығы турнирімізге 10 команда қатысты. Кеше топтық ойындар аяқталды. Топтан 4 команда шықты. Соның ең 4-ші орын алып, сәттілік жетіспеген 4-ші орын алып команда табыстау үшін осы қалалық Ғани Мұратбаев атындағы мұражайдың директоры Асанова Роза апайымызға берсек сөз. Құрметті жастар, Жәнібекті кешеде айтқанмын, Жәнібек өлген жоқ деп, мінекей өздеріңіз көріп отырсыздар, бүгін қаншама Жәнібектің шәкірттерін көріп жатырмыз, достарын көріп жатырмыз. Сондықтан Жәнібектің ісі мәңгі алға қарата жылжи берсін дейміз. Бұл турнир осыменен аяқталып қалмасын. Жәнібектің жолы арман қарай жастарға да үлгі болып, жыл сайын керемет аудандық деңгейде, облыстық деңгейдегі аты дүркіреп, осындай керемет шаралар өте берсін. Кеше айтып өттім, өнегелі қоғамдық бірлестігінде бізбен бірге біраз жұмыстар атқардық. Сол өнегеліктердің қорынан сіздерге 40 мың теңге жүлдесі бар. Соны Жұбанғанов Жәнібек Жарқынбайұлын еске алуға арналған футбол турниріне қатысқан жеңімпаз команда Тұран марапатталады. Кубыға келген жоқпыз. Кубығымыз біздің мына мәңгілік адамның есінде қалатын, біз білетін Жәнібек деген кітабы. Ауылдың атынан 4-ші орын алған командаға қаржылай сыйлығымыз тағы да. 87-ші жылдан құралған Тұран командасы. Қазалы жастарының көшбасшысы Ғани Мұратбаевтың ізбасары қоғамға жаңа лептің идея алып келген, ізгілікті ту етіп, адамдықты ардақтап өткен азамат Жуанғанов Жәнібек Жарқынбайұлын еске алуға арналған қала жастарының арасында кіші футболда турнирінде 3-ші орынға ие болған Барыс командасы марапатталады. Oh,
Осы турнирде екінші орынды алған Шаңырақ командасы марапатталады. Күміс медаль, кубок және қаржылай сыйлық. 30 мың теңге. Кел, ақыл тыңдап отыр. Сертификат бүрге берсе. Болашақ командасының жанкүйері, солардың беретін сыйлығы бар екен, рұқсат етіңіздер. Шаңырақ командасы. Ал жігіттер көп-көп рахмет. Бәрің атсалысып келіп жатсыңдар, Жәнібекті бәріміз де білеміз. Екі аға, бәрі оң болсын. Мына біздің команда бүгін кетіп жатыр. Тағы бірінші де көрінсін. Нұржігіт ағамыз екеуміз 20 мың теңге Шаңыраққа. Жарыста турнирдің чемпионы Қостерек командасы марапатталады. Thank you.